тарих ағай 1915 жылы 20 науырызда жылы наурызда ақмола облысының танакөл ауылында мемлекет қайраткері жұмабек ахметұлы тәшенов дүниеге келді мансап жолын ақмола ақтөбе облыстарынан бастап 40 жасында парламент төрағасы 45 жасында премьер министр қызметінде болды 1953 жылы қазақстан бүкіл кеңес одағының екесе артық егін шығарып әлемдегі жетекші елдер қатарына қосылды 1954 жылы ақмола көкшетау қостанай павлодар солтүстік қазақстан облыстарының біріктіріп қазақстанмен қатар мәскеуге бағынған тың өлкесі құрылды аздаған уақытта қазақстанға ресейден 2 миллион адам көшіп келіп қазақ халқының үлесі 30 процентке төмендеді дегенмен ел басындағы билік қазақ азаматтарының қолында болды олар үй ішінен үй тіккендерге басқаша тың өлкесін соколов басқарды соколовтың республиканың мем жоспарына статистикалық деректерді тапсырмай бес облысты тікелей мәскеуге қарату қажет дегеніне тәшеніп, если не хочешь подчинаться казахстану то убирайся отсюда в течение 24 часов деп жауап беріп соколовтың сөзін сөйлегендерді партиядан шығаратын айтқан екен мінекей қандай арстан жүректі азамат ол уақытта партиядан шығу мансабыңа балта шауымен бірдей екен 1960 жылы қазақстан тағы бір жұттың алдында қалып тәшенов мем резервті аштыртып мал өлімін тоқтатты сол жылы мәскеудегі партия жиналысында козловтың үстелді ұрып кеңестерге тиесілі резервті ашуға қандай хақың болды дегеніне тәшенов қазақстан өз байлығын өзі иемдене алады деп жауап берген екен осы жиынға бүкіл одақтың басшылары қатысып таңқалысты себебі бұған дейін одақтас елдердің құқығы жөнде ешкім ашық айқын айтқан емес екен кейін тәшеновті хрущев шақырып тың өлкесіне ресейге қосуға келісім беруін сұрайды тәшенов қарсы болғанымен хрущев мәселені жоғарғы кеңесте көтеретінін айтады сонда тәшенов олай болса қазақстанның тұтастығының кепілі ксро конституциясын өзгертіңдер де заң бұзылатын болса халықаралық сотқа береміз деп жауап берген екен осы сөз үшін ташенов премьер министрден оңтүстік қазақстан облысы атқарушы комитеті төрағасының орынбасары қызметіне дейін төмендетіледі жұмабек Ташенов жүйе мен тәртіпке бағынған коммунистік партия мектебінен өткенімен қазақ әдебиетімен тарихынан сусындап өскен өмірде мінезі тіке қызметке талапшыл адам болған екен мінекей құрметті көрермен арыстандай айбатты азаматтарымыз туралы біліп жүріңіздер қазақ тілді контентті қолдаңыздар тарих ағай